Мы бізде осылай автобустар. Қазақстанымыздың бас қаласы Астанада үнемі осылай автобустар толып жүр. Адамдар сыймайды. Қанша рет айтсаң да, тағы да қосымша автобустар келмейді, соғылысып, соғылысып. Демалыс күндері, час пик уақытында. Алға Қазақстан партиясын қолдаңыздар, егер де бізді қолдасаңыздар, біз тағы да қаражат бөлеміз автобустар, тағы да қосымша автобустар шығуға, пробка болмауға, мынандай халық осылай қысылып тұрмауға, міне. На жақты адамдар жалып тастамаса болғаны мен видеоға түсіп деп. Бәрі дұрыс, бірақ демалыс күндері ел демалады. Демалғанда дала шығып қыдырғысы келеді. Автобус уақытымен жүрмей жатыр. Иә. Автобустар қосылу керек, уақытымен жүру керек. Елдің мына остановкалар бәрінде жаңағы платный остановка айтады. Чөп остановка салып деген атағаны өмір уақыт жайрап бардан болады. Қыс бойы жабық, жазып тасып жатады. Есіктер сынған, терезе сынған. Ақжайық сауда үй аялдамасы. Остановка торговый дом Ақжайық. Час пик уақытында тіпті адамдар үйлеріне қайта алмай қалып жатады. Автобусқа адамдар сыймай. Бұл менің ғана емес, бүткіл халықтың проблемасы. Міне. Рахмет сізге қолдағандарыңызға. Бұл желге кететін болады. Қарсы емессіздер ғой? Алға Қазақстан партиясын қолдаңыздар. Бағана пассажирдің айтқаны осындай остановкалар ғой. Салынған деп, бірақ шын мәнінде мынаның іші суық, мынаның ішінде ауа жоқ. Ауа жоқ, вай-фай деп жабыстырып қойған анау мынау, ешқандай да розетка да жоқ, жылу да жоқ. Бұл жерде қыста свет те жоқ, қап-қараңғы. Достар, Алға Қазақстан партиясының бастамашыл тобына қосылыңыздар, бірге өзгеріске жетейік. Алға Қазақстан.